Күн балалар, қазақ тіл пәнінің 12-ші сабағын бастаймыз. Осы сабақта сен я әрпінің жазылу емлесін білесің. Мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықтауды үйренесің. Және тірек сөздермен әңгіме құрайсың. Алдымен ережені мұқият тыңдап ал. Сөздегі дауысты и әрпінен соң а жазылмайды, я жазылады. Мысалы, мия, тақия, әлия. Біз аны айтып жатқан сияқтымыз, бірақ и әрпінен соң я жазылады. Қазір мына мәтінді мәнерлеп оқып көрейік. Аян тәтесінің баласы екеуі саябаққа барды. Олар жолда Әлиямен кездесіп қалды. Әлия қасындағы кісінің қолынан ұстап алыпты. Ал қарт кісі таяғының ұшымен жерді сипалап келеді. Аян бірден, мына кісінің көзі көрмейді екен ғой деп ойлады. Атаң ба деп сұрады Аян. Иә, көрші тұрамыз деп Әлия басын изеді. Аян Әлияның үлкенге құрмет көрсеткеніне сүйсіне қарады. Енді қараңдар, мәтін кім туралы? Мәтіндегі кейіпкерлерді айтып көрші, кімдер бар мәтінде? Иә, мәтін Әлия мен Аян туралы. Ал мәтін арқылы бізге Қанагүл Жаманбаева апаларың не айтқысы келіп тұр? Әрине, үлкенге құрмет көрсету туралы айтып отыр. Өйткені Әлия үлкен кісіге құрмет көрсетіп жүр, ал Аян оған сүйсіне қарап тұр. Ал сен үлкен кісілерге қандай көмек көрсетіп жүрсің? Достарыңа айтып бер. Енді біз жаңағы оқыған мәтінге сәйкес келетін мақал тауып көрейікші. Қай мақал сәйкес келеді? Әдепті бала, арлы бала. Бұл мақал біз оқыған мәтінге сәйкес келе ме? Ақылды қария, ағып жатқан дария. Осы мақал біз оқыған мәтіннің мазмұнына сәйкес келе ме? Сәлем сөздің анасы деген мақал. Қалай ойлайсың, біз оқыған мәтіннің мазмұнына сәйкес келіп тұр ма? Өте жақсы, сен сәйкес келетін мақалды анықтадың. Ақылды қария, ағып жатқан дария. Ал енді осы мақалда дыбыс саны мен әріп саны бірдей емес сөздер бар. Ол қай мақал? Әрине, қария мен дария деген сөздерде дыбыс саны мен әріп саны бірдей емес. Өйткені бұл екі сөзде я деген қосарлы дауысты дыбыс бар. Ал енді мына тірек сөздерге назар аударып, өзіміз мәтін құрап көрейік. Әдепті қыз, қария, сая, ұят, үлкен кісі, сыйлайды. Осы тірек сөздерден қандай мәтін шығады деп ойлайсың? Мен әдепті қыз деген мәтін құрастырдым. Сая 2-ші сыныпта оқиды. Ол үлкен кісілерді сыйлайды. Сая қарияларды сыйлауды біледі. Оған үлкендерді сыйламау ұят болады деп анасы айтқан. Ал сен қандай мәтін құрадың? Достарыңа жазған мәтініңді оқып бер. Сосын сергіту сәтін жасап алуды ұмытпа. Ал енді 50-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқып көр. Және мәтіндегі кейіпкерлерді тауып көр. Алдиярдың атасынан сұрамайтын нәрсесі жоқ. Ата, осы ертегіде айтылатын желмая дегеніңіз немене? Балам, желмая жүйріктің жүйрігі ғой. Мына біздің жалғыз өркешті нар түйені көрдің бе? Осының ұрғашысын қазақ мая деп те атайды. Осылардың ішінде желде ескен жүйріктерін желмая дейді. Бұл мәтінді бізге Оразбек Сәрсенбаев ағаларың жазған екен. Балалар, желмая деген сөздің мағынасын түсіндіңдер ме? Түйенің ұрғашысын мая дейді екен. Ал өте қатты жүгіретін жүйрік маяны желмая деп атайды екен. Осы желмая деген сөзге дыбыстық талдау жасап көрейікші. Желмая деген сөзінде
неше әріп, неше дыбыс бар? Неге әріп пен дыбыс саны сәйкес емес? Комментарийге жазып қалдырсаң болады. Осы сабақта сен я әрпінің жазылу емлесін білдің, мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықтадың, және тірек сөздермен әңгіме құрастырдың. Ережені жаттап ал. Саған сабақ берген Гүлзина Жақсылық.